Қазақстан мен Қырғызстан тарапы қар барысын бірігіп қорғау туралы меморандумға қол қойды. Құжат солтүстік Тянь-Шань тауларында барыс пен оның мекендейтін жерлерін сақтауға бағытталған. Келісөз екі елдің төрт табиғи аумағын, яғни Көлсай көлдерін, Алматы мемлекеттік табиғи қорығын, Іле-Алатау мемлекеттік ұлттық паркі мен көрші елдің Чун-Кимин табиғи саябағын қамтымақ. Жыртқыштарды бірлесіп қорғауға бағытталған шара мамандардың кәсібилігін арттыруға септігін тигізеді. Өйткені сирек кездесетін аңның популяциясын қалпына келтіру мен оны тұрақты ұстау үшін белсенді жұмыстар атқарылмақ. 2023 жылдың соңындағы санақ бойынша еліміздің аумағында 180 барыс мекен етеді екен.